Эй, бәріне сәлем, сендер мен Додо Досын және де... Және де Атлас. Е, біз бүгін өзіміздің өлеңіміз бар. Сол өленді лайф-версиямыз ретінде көрсеткіміз келеді. Бұл өленді біз Алматыға енді келгенде, ол кезде... бізді түк болған жоқ деп айтпаймыз соншалықты. Біз ақша жағымен қиыншылық болған, сол өленді жазатында студия таба алмадық. Сол үшін бізге ол мотивация болды, и текстке айналып кетті ол. Сол бүгін сол өленімізді сіздердің көзінше паш етеміз. Қарсы алыңдар. Өленіміз жалпы бізден сіздерге деген бір кішігірім мотивация болып келеді. Әрен-әрен сөйтіп жүріп жаздық енді бірден. Бұлай біз стиль дегенде, жанр дегенде бізде жоқ, әр қалай. Мысалы, қандай настроение, сондай трек болады. Көңіл-күйге байланысты. Мысалы, бізде ашпыз, бізге керек бір теңке, мотивация керек, біз сондай трек пайда болады, мысалы. Біз көңілдіміз, біздің күлкіміз, езуіміз шығып тұр. Знаешь, бүгін бізде бенгер болады. Если біз страдаем, бізге... Бұл бірақ бенгер емес. Қыз таста кетті, ну как рэперлердегі сияқты, қыз таста кетті, онда бүгін лирика болады сияқты. Ну, әрбір рэперлерде сондай болып тұрады деп ойлаймын. Сондықтан бүгін лайвымыз больше степени как мотивация ретінде көрсетеміз сендерге. Давай кеттік. Кеттік. Негізі таңылмаймын таңылатын жасым кеш. Не тұр сенің ішінде сыны деш. Деш бізді ойында тотпен сен ойнама бастат. Күлімдеді өзісін істеш. Алдымда оттың отыны бітті. Әр адам сен, тағарық пен, бұнда тек мен, бұнда тек мен, күлімбі мен,